Шағын және орта бизнесті қолдау тақырыбына арналған бұл басқосуда облысымыздағы екінші деңгейлі банктер мен микроқаржылық ұйымдардың қызметі сөз болды. Жыл басынан бері өңіріміздегі екінші деңгейлі банктер 25 миллиард теңге көлемінде несие берген. Облыстық кәсіпкерлер одағының жетекшісі Анатолий Марченконың айтуынша, сол қаражаттың 0,19% ғана ауыл тұрғындарының қолына тиіпті. Банк қаражаттары экономикаға жұмыс істеуі қажет. Мәселен, мен ақшыта болдым. Онда фермерлер кез келген банктен несиені 2-3 күннің ішінде рәсімдей алады. Пайыздық үстемесі әлдеқайда төмен. Ал бізде бәрі басқаша. Ауыл шаруашылығын дамытуға қаржы институттары құлықсыз. Көптеген ауылдық жерлерде банк бөлімшелері атымен жоқ. Анатолий Марченко облысымыздағы банк филиалдарының орта және шағын бизнесті дамытуда тыңғылықты іс тындырмай отырғанын алға тартты. Сондай ақ үкімет тарапынан қаржы институттарын қадағалауды күшейту қажет екендігін де тілге тиек етті. Банк қызметтерінің ақысын төмендету қажет. Мәселен, коммуналдық төлемдерді төлеу үшін әрбір қызметке 50 теңгеден ақы төлейміз. Бұл не деген сұмдық? Сосын тағы да қайталап айтарым, ауыл тұрғындарына банк өнімдерін қолжетімді ету қажет. Ол үшін ауылдық жерлерде банк бөлімшелерін көптеп ашу керек. Алайда екінші деңгейлі банктерді ауылға апарам деп аласұрған Анатолий Марченконың пікірі халық қалаулысы тарапынан қолдау таппады. Самұрық қазына әл-ауқат қоры тарапынан екінші деңгейлі банктерге қомақты қаржы құйдық. Осыдан соң біз қаржы институттарын үкіметтің қадағалауынан құр қалып отыр деп айта алмаймыз. Ал ауылдық жерлерде банк бөлімшелерін емес, шағын несие құрылымдарын дамыту қажет. Басқосудан соң астаналық құрметті меймандар қаламыздағы бірқатар кәсіпорын ұйымдарында болып ұжым мүшелерімен кездесті. Қуанышбек Серікжан, Александр Леновск, Тәулік.